Алматы облысы Еңбекші Қазақ ауданында жоғалып кеткен 3 жастағы қыз әлі табылған жоқ. Ол 17 наурызда үйінен шығып кетіп, қайтып оралмаған. Бүлдіршінді іздеуге полицейлер мен еріктілер қала тұрғындары түгел атсалысуда. Тікұшақ пен дрон да жұмылдырылды. Алайда баланы көрдім деген бір адам жоқ. Қазір Алматы облыстық полиция департаменті із-түссіз жоғалып кеткен Айя Софияға қатысты сотқа дейінгі тергеп-тексеру жұмыстарын басталғанын мәлімдеді. Полиция қызметкерлері жұртшылықты және еріктілерді тарта отырып, әлгі күйде іздестіру жұмыстарын жүргізуде. Өзге ақпарат тергеу мүддесіне орай жария етілмейді.